Ауыз су бүлінсе, ішек инфекциялары, гепатит сияқты аурулар белең алады. Сондықтан су басқан өңірлерде ауыз судың тазалығы тасқын басталған уақыттан тұрақты бақылануда. Бүгінге дейін 10 мыңнан астам сынама алыныпты. Мамандар сынама көрсеткіштері гигиеналық нормаларға сәйкес екендігін, ішек инфекциялары мен өзге де ауру жұқтыру жайттары тіркелмегенін айтады. Санитарлық дәрігерлер эвакуациялық бекеттердегі ауыз судың қауіпсіздігі мен гигиеналық тазалықты да қадағалауға алған. Ал су қайтқан аумақтарда орталықтандырылмаған су көздері, аула құдықтары тексеріліп, қоқыс тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Септиктердеміз, ауладағы қондырғылар, құдықтар, су алған мұсауларының бәрі тазартылып, сынамалары алынып, сонымен қатар су басқан жерлердегі топырақтардан да сынама алынып, олардың жаңғы аса қауіпті инфекцияларға қатысы бар жоғы анықталып, олар анықталған жағдайда тиісті залалсыздану жұмыстары жүргізілетін болады. Шығыс Қазақстандағы Қарақожа өзенінде ауыр металдардың үлесі нормадан 100 мың есе асып кеткен. Қазгидромет мамандары алған сынамадан кадмий, темір және марганец табылды. Зиянды заттар өзен арнасына, Тау-кен компаниясына тиесілі ескі шахтадан түскен. Табиғат қорғау прокуратурасының тергеушілері қауіптің санды жою кезінде өрескел қателіктер кеткен анықтады. Сондықтан экологиялық шығынды өтеу және ескі шахтаны талапқа сай қайта көму кәсіпорынға сот арқылы міндеттелмек. Айта кету керек, кен орны ерекше қорғалатын аумаққа жақын орналасқан.